Сәлеметсіздер ме балалар? Қазақ тілі сабағымызды бастаймыз. 12-ші бетті ашыңыздар. 69-шы сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы амоним дегеніміз не? Бүгін сіздер сөз мағынасымен жұмыс істеуді үйренесіздер. Мәтін мазмұны бойынша қойылған сұрақтарға жауап бере алатын боласыздар. Олай болса сабағымызды бастаймыз. 19-шы жаттығуға назар аударыңыздар. Мәтінді тыңда. Спортпен арнайы шұғылданатын адам спортшы деп атайды. Олар жеңімпаздарды анықтайтын жарыстарға қатысады. Басты жарыс Олимпиада ойындары. Қазақстан өзінің Олимпиада чемпиондарын мақтан етеді. Сұрақ: суреттегі спортшылар спорттың қай түріне жеңіске жетті дейді. Мына бірінші суретке назар аударыңыздар. Осы суреттегі спортшылар спорттың қай түрінен жеңіске жетті? Демек, дұрыс айтасыздар. Суреттегі спортшылар Олимпиада ойындарынан бокс пен жеңіл атлетикадан жеңіске жетті. Келесі сұрақ: тағы қандай Олимпиада жеңімпаздарын білесің? Мысалы үшін мен Данияр Елеусізов, Илья Ильин, Майя Манеза сияқты жеңімпаздарды білемін. Сіздер де өз ойларыңызды айтсаңыздар болады. Келесі 20-шы жаттығу: жадқа жазып, қарамен берілген сөздердің мағынасын түсіндір. Демек, бұл сөздерді, яғни жаттап аламыз да мағынасын түсіндіреміз. Жадқа жазамыз. Түріп жең, күресте жең, талып қар, күре қар. Демек, бұл жерде қарамен берілген сөздер ол қайсысы? Дұрыс айтасыңдар, жең деген сөздер және қар деген сөздер екен. Демек, түріп жең, күресте жең, талып қар, күре қар дейді. Түріп жең деген ол кәдімгі киімнің негізгі бөлігі, е? Ал жең деген ол іс-қимыл атауы. Қар дегені, талып қар деген ол адамның дене мүшесінің бір бөлігі, яғни білектің ішкі бөлігі, бұлшық етті айтады. Ал күре қар деп кәдімгі қар, яғни бізде табиғат құбылысы қарды айтады екен. Демек, бізде бұлар айтылуы бірдей, бірақ мағыналары әртүрлі сөздер екен балалар. Келесі 21-ші жаттығуға назар аударыңыздар. Өлеңді көшіріп жаз. Шақырады шымбұлақ, аппақ-аппақ шың құзы. Қуанбайтын кім бірақ, жарқыраса жұлдызы. Темірше Сарыбайұлының өлеңінен үзінді алынған екен. Ал енді балалар, шымбұлақ туралы не білесіңдер? Өз ойларыңызды айта алыңыздаршы. Менің ойым, мысалы, шымбұлақ ол Алматы қаласында орналасқан демалыс орны. Шымбұлаққа арнайы трамплин арқылы көтеріледі. Және де енді балалар, сіздер өз білетіндеріңізді дәл осылай жазсаңыздар болады. Келесі сұрақ: энциклопедиядан шымбұлақ туралы біліп ал дейді. Яғни бұл сіздердің жеке өз жұмыстарыңыз. Келесі шығармашылық үзіліс. 22-ші жаттығуға назар аударыңыздар. Суреттегі зат атауларын екі мағынада қолданып сөйлем құрап жаз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, біріншісінде қой, екіншісінде ара, үшіншісінде мақта берілген екен. Міне, қой бірінші мағынасында ол төрт түлік жануардың бірі. Ал енді оны екі мағынада қолданып сөйлеп құрап жазатын болса, қой төрт түлік жануардың бірі. Екінші мағынасы Аружан допты жерге қой. Немесе Гүлнұр дәптерді үстелге қой деп сөйлем құрасақ та болады. Яғни бұл жерде бір затты қойлуы айтылып тұр. Келесі далада, міне, ара ұшып жүр. Әкем ағаштарды арамен аралады. Яғни бұл жерде де екі мағынада көрсетіп тұр. Енді мақта аса бағалы өсімдік. Екінші мағынада бүгін мені мұғалім мақтады. Міне осылай суреттегі зат атауларын екі мағынада қолданып сөйлем құрасақ болады екен балалар. Келесі. Демек, осымен бізде бүгінгі сабағымыз аяғына жетіп қалыпты. Бүгінгі сабақта сіздер сөз мағынасымен жұмыс істеуді үйрендіңіздер. Мәтін мазмұны бойынша қойылған сұрақтарға жауап бердіңіздер. Сіздер барлығын түсінді деп ойлаймын. Осымен біздің сабағымыз аяқталады. Келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.